Бүгін еліміздің сыртқы істер министрлігі ресми түрде Ресейдің Самара облысы аумағындағы полигонда болған жарылыстан қаза тапқандар мен жараланғандар арасында Қазақстан азаматы жоқ екенін мәлімдеді. Естеріңізге сала кетсек, Самара облысының Чапаевск қаласына жақын маңдағы полигондағы жарылыстар сейсенбіде кешке басталды. Әскери қоймалардың бірінде бірнеше жарылыс болып өрт шыққан. Жарылыстан 40-тан астам адам зардап шегіп, сол маңдағы 6000-нан астам тұрғын өзге жаққа көшірілген. Бұған дейін кейбір ақпарат құралдары Самара облысы аумағындағы әскери қоймалардың бірінде болған жарылыста полигонда жұмыс істеп жүрген Қазақстан азаматы қаза тапты деп хабарлаған болатын. Жарылыс себептері анықталып жатыр. Қазақстан Республикасының Астрахандан орналасқан консулдығынан келіп түскен ақпаратқа сәйкес, жарылыстардың нәтижесінде қаза тапқан және жарақат алғандардың арасында Қазақстан Республикасының азаматтары жоқ.